Төбе облысында шағын ғана ауыл тұтас аймақтағы ат спортының дамуына серпін беріп отыр. Байғанин ауданындағы Қосарал елді мекенінің өз көкпар командасы бар. Ұлттық спортты жаңғыртып жүрген жастар аударыспақ пен теңге ілуден облысты былай қойғанда ел чемпионатында да топ жарып жүр. Елуде ғана түтіні бар Қосаралдың бесіктен белі енді ғана шыққан баласынан бастап итпен атқа құмар. Ауылдың төрт түлігі тең өрген. Жігіттері соңғы жылдары ат спортын дамытуға ден қойды. Аз уақыт ішінде көкпар командасы құрылды. Қазірдің өзінде олар елішілік жарыстарға қатысып, жүлде де алды. Аудан спорт бөлімімен өзіміздің жеке жаңағы демеушілікпен осы аудан чемпионатын өткізіп бастадық 2017-ден бастап. Ол кезде ойындар енді мына қазіргі көріп тұрғандарыңыздай мынандай жоғары қанды қымбат асылықтар болған жоқ ол кезде. Ол кезде ауылымыздың өзінің қарапайым аттарымен, қарапайым мынандай амуниция болған жоқ, форма болған жоқ, экипировка полный болған жоқ ол кезде. Солай жай-жай бастадық. Ауылдың жүректі де білекті жігіттерінің басын қосып жүрген Медет Бағдаулет. Ол осы ауылда жеке қожалық ашып, кәсібін дөңгелетіп отыр. Көкпарға түсетін бағасы 3-4 миллион тұратын аттарды әкелуге де үлесін қосып келеді. Қазір облыс құрамасында тек осы ауданның өзінен 6 көкпаршы бар. Қазақшылдығы мықты, әйтеуір өзін ұлтын сүйген азаматтардың спорты. Бұл анау мынау адамдардың енді шындығын айттырады. Бұның қаражаты да оңай шаруа емес. Басқа аудандарда дамытып отқан азаматтар бар. Жақсы, сол кісілермен тығыз қарым-қатынастамыз. Ауыл жігіттері тек көкпар емес, аударыспақ пен теңгелу спорттарында дамытып жетістіктерге жетіп жүр. Рамазан Ғали бірнеше мәрте облыстық жарыста топ жарған. Бағы мен бабы келісіп, жақында ғана ел чемпионатында ұтып келді. Басқа да шаруалардан қолымыз тигізіп қатты мән береміз, былай айтқанда көптеген шаруалардың бәрін тастап осындай сборға жинақталып бас қосып бірлесіп дайындалып сөйтіп атпен дайындаламыз. Сөйтіп ұнаған аттарымызды таңдап кейде асаудан жуастырамыз. Ауыл жастары бос уақыт табыла қалса көкпар алаңында бас қосады. Бегізат өнерді дәріптеген белсенді жастар қазір кезекті сайысқа дайындықты бастап кетті. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едіге, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан.